Эфирде жаңалықтар біз жалғастырамыз. Жуырда Алматы қаласы кәсіпкерлер палатасының жанынан жастар ғана тұғырылмақ. Бастауыш кәсіпкерлердің басын қосатын бірлестік жас мамандарға бағыт сілтеп отырады. Сонымен қатар ұйым кәсіпкерлікті дамытуға гранттар мен несиелер санын арттыруға септеседі. Енді бұлар іске кіріскен бизнесмендердің шетелде тәжірибе алмасуын ұйымдастыруды көздеп отыр. Андрей Кузьмин өзі режиссер, әрі продюсер. Бастапқыда жеке кәсіпкер ретінде тіркелген ол 2007 жылы продюсерлік орталығының тұсауын кесет. Алайда қаржыдан қысылып, мемлекетті қолдау құралдарының біріне жүгінуге мәжбүр болады. Сөйтіп бизнестің жол картасы бағдарламасының қатысушысы атанады. Ары қарай отандық фильмдер мен телехикаялар ісіне жең түре кіріскен. Про палату предпринимателей. Кәсіпкерлер палатасы туралы мүлдем естімегенмін. Олар қалай қолдау көрсетеді, қалай жәрдемдеседі, бұл жөнде ештеңе білмеймін. Мүмкін халықты құлақтандыру ісі жандана қоймаған шығар. Мәселен, мен өз бизнесімді дамыту үшін даму қорының көмегіне жүгіндім. Жас кәсіпкердің естіп көрмеген палатаның мүшесі атануы мүмкін. Өйткені жуырда Алматы қаласы кәсіпкерлер палатасының жанынан жастар қанаты құрылмақ. Осылай бастауыш кәсіпкерлер мен тіс қаққан бизнесмендердің басын қоспақ. Бұл құрылым жас мамандарға бағыт сілтеп отырады. Яғни колледж және университет түлектерінің стартап жобаларына қолдау көрсетіп, студенттік бизнес инкубаторларының бойына қан жүгіртуге септігін тигізбек. У нас несколько направлений идей. Біз бірнеше бағыт бойынша жұмыс істейтін боламыз. Құқықтық блок кәсіпкерлерді заң тұрғысынан қорғау болып табылады. Экономикалық бағытында кәсіпкерлікті дамыту қарастырылған. Кәсіпкерлер палатасының жастар қанаты бұдан бөлек бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында қатысуға ниетті. Яғни соғыс және еңбек ардагері мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек ретінде жасалынатын жобаларды іске асыруға жәрдемдесетін болады. Бұл үкіметтің тікелей тапсырмаларының бірі, ал елбасының шағын және орта бизнес субъектілерін арттыру тапсырмасын кәсіпкерлер палатасы алдағы 2 жылда тындырамыз деп отыр. Бұл бірлестіктің құрылғанына 1 жыл болғандығын ескерген жөн. Мы не можем пока говорить о... Біз президенттің тапсырмаларын орындаудағы істер жөнінде пайыздық көрсеткішпен де айта алмаймыз. Өйткені кәсіпкерлік бір күнде пайда болмайды. Оның өсіп өркендеуіне уақыт қажет. Алайда үкіметтің қала әкімдігінің ұсынған көмектері қаланың бизнес ахуалын жақсарта түсуде. Айта кетейік, палатаның заңды мүшесі атану үшін кез келген кәсіпкер салым салуы қажет десекте, кей бизнесмендер оған қарсы, қалтаны қағат деген пікірде. Өйткені бірлестік мүшесі атану үшін қып-қызыл қаражат төлеу қажет. Мәселен, жыл сайын орта бизнес өкілдері 160 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төлем жасауы керек. Ал ірі бизнес субъектілері 8 миллион теңгеден астам қаржы құюы ләзім. 2013 жылғы қабылданған заңға сәйкес шағын бизнес иесі 5 жыл көлемінде төлем жасамайды. Санаққа жүгінсек, еліміз бойынша 2 миллионға жуық кәсіпкер бар екен. Соның әр жетінші қалталы азаматы Алматыдан көрінеді. Кәсіпкерлікте алматылықтардың белсенділігі ауыз толтырып айтарлықтай күн санап артып келеді. Шаһардағы шағын және орта бизнес нысандарының саны 114 мыңнан асқан. Айырбек Жайлыбекұлы, Арсен Сандыбаев және Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы.